Джихад деген нәрсе Алла Тағаланың сөзі үстем болу үшін жасалатын еңбек. Құран кәрімде джихад деп те келеді, қитал деп те келеді. Қитал деген бұл кәдімгі қару алып соғысу, еліңді, жеріңді, отаныңды, дініңді, арыңды, намысыңды Алла Тағала бізге қорғауға берген бес нәрсені қорғау үшін қарумен соғысатын, қарумен еңбек етілетін нәрсе. Қарумен тер төгу керек болса жан беру. Ал енді тыныш бейбіт заманда ол кезде джихад деген сөз сонда қолданылмай ма? Жоқ, ол кезде де қолдан. Неге? Бейбіт заманда да Алланың сөзі үстем болу үшін еңбек етуің керексің. Ол кезде қаламның ұшымен, біліміңмен, еңбегіңмен, саған сен қай салада болсаң, сол салада Алланың сөзін ұлық ету үшін еңбек ету керек. Сол үшін де осы екі ұғымды дұрыс түсініп алуымыз керек. Бейбіт заманда пайғамбарымыз алсам ешқашан да қару көтерткізбеген. Тіпті жорыққа шыққан сахабалардың өзіне барған кезде кіммен соғысуды бұйырған? Бүгінгі таңда джихад дегенді дұрыс түсініп жүрген жоқ. Тіпті қиталдың өзін дұрыс түсініп жүрген жоқ. Соғыстың өзін. Бейбіт адамдарды өлтіріп жатқандарды көреміз. Бейбіт жерге барып, ғимараттар жарып жіберіп жатқандарды көреміз. Пайғамбарымыз алсам барған кезде не деді? Қарттарға тиіспеңдер. Жас балдарды өлтірмеңдер. Әйелдерге тиіспеңдер. Шөптерін өртемеңдер, иә? Егіндерін жақпаңдар, малдарын өлтірмеңдер, ағаштарын сындырмаңдар. Ең қызығы. Дінді жеткізу үшін жіберіп жатыр. Өзінің құлшылық қанасында, ғибадат қанасында, құлшылық етіп отырған адамға да тиіспеңдер деп жатыр. Негізі бұл кісілердің, сахабалардың баруы мақсат не еді? Хақ дінді жеткізіп, әлгілердің істеп жатқан батыл, яғни жалған құлшылықтарын, қолдан жасап алған, өздерін құлшылық деп істеп жүрген нәрселерін жойып, хақ дінді келтіру еді. Соның өзінде өзінің ғибадат қанасында құлшылық етіп отырғанға да тиіспеңдер деп жатыр пайғамбарымыз. Сонда кіммен соғысады? Осы хақ жолға бөгет болып атқан әскермен ғана. Оның өзінде де шарттар бар. Бірінші болып кәлиманы ұсынады. Олар мұсылмандықты қабылдамаса, онда бізге мүмкіншілік беріңдер. Біз сендердің іштеріңе кіріп, исламды толық түсіндірейік. Біз басқарайық. Сендердің амандықтарын мойнымызға алайық. Жау шапса сендерді қорғайық. Деп екінші шарт ұсынады. Ол да тыйым болғаннан, оған да қарсы болғаннан кейін барып қана ол жерде жаңағы не қылған, сол әскермен ғана соғысқа түскен. Оның өзінде де Али радиаллаһу анһудың оқиғасы қатты бір адамды тербендеді, ой салады. Али радиаллаһу анһу көтеріп жығып жерге, қылышын көтере бергенде бетіне түкіріп жібергенде не істеді? Тастатты, теріс бұрылып кетті. Сонда не үшін бұны істедің деген кезде, мен Алла үшін сенімен соғысып жатырмын, ешқандай нәпсі құмарлық емес, сен бетіме түкіріп жібергеннен кейін нәпсім оянып кете ме деп, мен сені өлтірмей тоқтаттым деген. Демек ол кісілердің мақсаты Алланың ризалығы үшін және дінді жеткізу болды. Өз нәпсі үшін емес. Бүгінгі таңда қарайтын болсақ, нәпсі құмарлықпен, тіпті мына жерде мынанша ақша төлейді екен, мен барып соғысқа қатысып келейін деп кетіп жатқандарды да естіп жатамыз. Сол үшін де бұл джихад деген нәрсе, бұл ұлы ұғым. Бұны бір мал мүлік үшін немесе өз нәпсі үшінге бұрмалап алу, бұл қате ұғым. Джихад Алланың сөзі үстем болу үшін жасалатын еңбек.